Достар, мен «Укради брейнрот» ойынында Миллердің аккаунтына Сэммидің көмегі арқылы кіріп кеткен болатынмын. Шынымды айтсам, ондағы заттар мені өте қатты таңғалдырды. Досым, сен де видеоны соңына дейін көр, сен де таңғаласың. Себебі Сэмми маған Миллердің аккаунтындағы өте мықты брейнроттарды көрсетті. Құрметті досым, дәл қазір сен менің арнама жазылмай қарап отырсың. Себебі мен оны біліп отырмын. Сенен бір ғана өтініш: менің арнама жазыл. Мен саған 3 секунд уақыт беремін. 1, 2, 3. Досым, жазылдың ба? Лайк бастың ба? Ал кеттік, достар, біз видеоны бастаймыз. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Сіздермен бірге Тимур Абуф, яғни Абу Плей арнасы. Қош келдіңдер. Бүгін бізде өте керемет осындай «Укради брейнротта» өте мықты видеолар түсіретін боламыз, короче. Так, менің қасымда ешкім жоқ қазір. Сэмми, қалайсың? Тимур, саған не болды? Сен жоқ болып кеттің ғой. Жақсы, жақсы, өзің қалай? Мое, Сэмми, көргеніме қуаныштымын. Қалайсың, амансың ба, нормальныйсың ба? Жақсы, жақсы, өзің қалайсың? Мә, просто Иә. Өзіңде. Ассалаумағалейкум деп амандаспайды. Ой, ұрыспа, ұрыспа, болды, болды. Ассалаумағалейкум болды ма? Ұрысасың ба? Уағалейкум ассалам. Короче, Сэмми, Көп кірмей бір кішкентай проблемалар болып қалды да, содан кішкене босамай қалдым. Қандай проблема ол? Мына кірмей кеттің ғой сен. Шешілмейтін проблема десе, иә. Короче, шешілді, короче, Аллаға шүкір. Так, айтайын дегенім осы. Енді бұйырса, сенімен бірге күнде ойнайтын боламын. А маған Енді сен көп кірмей кетіп, бүгін кіріп қапсың. Енді саған бүгін бір сыйлық жасайын мен. Сыйлық па? Қандай сыйлық? Бүгін мен саған Майк Миллер дейтін ютуберді танисың ғой, Миллер дейтін Ойбай, мен ютуберді. Братаным ғой ол менің. Е, танимын ғой. Иә, сол ютубердің базасын мен саған берейін. Е, ма, прям базасын бересің? И а, тоқта, тоқта, сонда мен соның аккаунтына читпен кіріп кетемін ба, қалай? Жоқ, мен саған базасын беремін. Менің көмегім арқылы Миллердің базасына кіріп кетесің. Мынау менің оралғаным несінде ма или қалай? Түсінбей қалдым ғой, от души. Иә, сенің оралғаныңа ол. Сен көп болды ғой жоқ болып кеттің. Сен подписчиктеріңе видео түсірмей кеттің. Сенің подписчиктерің сенің видеоңды күтіп жүр. Ема, көрдіңдер ма, құрметті ағайындар, даже Сэммидің өзі маған қалай келдім, сразу маған қолдауын көрсетіп, осындай жылы лебізбен қарсы алып жатыр. Рахмет, Сэмми, көп көп рахмет. Миллер братанның аккаунтына қалай кірсек болады? Оның аккаунтына мен қазір сені кіргіземін, иә. Сен қазір күте тұр. Болды, болды, болды. И, Айтсаң болды. мынаны Осы жерде күтемін. қарамайсың ба сен? Ей, мынау маған ба? Жоқ, саған емес, сатып алма. Бұны сатып алуға болмайды. Бұл сенің подписчиктеріңе, осы видеоға лайк басып, сенің каналыңа тіркелген подписчиктеріңе бұл. Ема, рахмет, Сэмми, не деген сен щедрыйсың, а! Ала салайын подписчиктеріме, мен ақшам жетпейді ме? Алуға болмайды саған. Бұл сенің подписчиктеріңе өзі барады. А, өзі бара ма? Құрметті ағайындар, Иә, құрметті осы оқырмандар. видеоға лайк басып, арнаңа тіркелген подписчиктеріңе өзі барады ол брейнроттың. Ё-моё, рахмет, рахмет, Сэмми, от души көп рахмет. Ай, кетіп кірейікші, маған аккаунтына кіргім келіп тұр мен. Мына жерде тұрсай, мына жерде, базаңның алдында тұрсай. Базаның алдында Мына жерде тұрайын ба? тұр. Давай, ал. Иә, мына жерде тұр да, Ертең ал. көзіңді жұм да, 3-ке дейін сана. Бір, екі, үш. Ема, менің аккаунтым нөліп кетті. Ема, достар, қараңдар, менің персонажыма қараңдар. Ема, потолок! Мына Миллердің жаңа киімі ғой мынау деген, персонажы потолок, потолок. Ема, достар, қараңдар, Майк Миллер келеді, ішінде қаншама. Ё-моё, қазір потом айтамын, хорошо, күтіңдер, иә. Қазір қасыма Наконы шақырып алайын, достар. Накомен бірге көретін боламыз, короче. Ес, ема, мынау не? Вертолетті көрдің ба, Нако, сен? Көрдім, көрдім, көрдім. Ау. Вертолетті көрдің ба? Иә. Мініп кеттің ғой. Кіммен мен бірге мінген үстіне? Тимур мінді да, қайтып Мен түсіп мінді, кетті. түсіп кеттім ғой сол. Ой. Ё-моё, мынау не болып жатыр деймін, мынау не звук деп қоямын ғой. Нако, Нако деймін, үндемейді ғой. Ё-моё, ема, қасыма кірді. Ё-моё, че там? Чё там, Нако? Тимур? Қалайсың? Миллер Тимурды көрген жоқсың ба? Ей, какой Миллер? Какой Миллер? Как ты думаешь, кто я? А. Тимур, сен ба анау? Конечно, мен ғой. А не үшін шақырдың серверге? Е, сол серверге шақырған себебім, мен Миллердің аккаунтына кіріп кеттім. Оны маған көмектескен Сэмми, білесің ба? Сэмми Миллердің аккаунтына кіргізіп берді ма саған? Иә, кіргізіп берді. Ішінде аккаунттан ішіндегі брейнроттарға қарашы, прям потолок брейнроттар ғой Миллердің брейнроттары, қара. Базаны ашып жібер, мен кірейін да енді сенің А, ішіңе. Ойбай. Бір брейнроттар көрейік та. Ойбай, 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 кір, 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 кір. Там нормально ма брейнроттары? А, кстати, сен мен біраз уақыт көрінбей кеттім, білесің ғой, иә? Көп ойнамай кеттім ғой мен деген. Иә, сен жоқ болып кеттің ғой сен. Соны айтамын ғой. Ема, не жаңалық болып жатыр, кстати, мына жерде не өзгерістер болып жатыр? Жаңалық көп қой. Прям жедел ма? Новый лаки блоктар шыққан андай. Қандай? Мынандай лаки блоктар Мынандай шыққан, лаки қара. блоктар ма? Мынандай Ема, новый лаки потолок. блоктар. Е, мынау аузындағы сақалына қара. Базар Иә, жоқ. осындай удачаның лаки блоктары шыққан. О, тема, тема, Менде тема. бар еді, ашып тастадым ондай лаки блоктардың барлығын. Не шығады Саған ішінен? көрсетейін Нормально деп шыға ма? Не Нормально ба, иә, брейнрот күшті бере ма? күшті брейнроттар бар. Иә, ішінде күшті күшті брейнроттар бар. Базар жоқ, А, мынау базар жоқ. Онша емес брейнрот біреуі бар екен тек Миллерде, иә. Қалған бәрі А, мықты онша емес па, брейнроттар екен, иә. қалғандары бәрі мықты ма? Ей, сонда Иә. енді Миллер енді Брейнроттардың бәрін байқамай қосайық. алып жүрген шығар енді, бұны білмеймін ғой енді. И сосын мынандай брейнрот шыққан, кстати, көрдің ба? Бұл админ лаки блоктың ішінен түседі. Уайбай, мынау зор ғой, мынау Сэмми ғой кәдімгі. Сэммидің бала сияқты жүр ғой артында. Сэммидің бала Иә, сияқты. Сэммидің осындай брейнрот. Батясы ғой ол, Сэмми кішкентай ғой бұның қасында. А, батясы ма анау? Иә, и Базар сөйтіп жоқ. мынандай брейнроттар шыққан, сен кірмеген кезде қара, мынандай DJ Панда дейтін брейнрот шыққан новыйдан. Ема, достар, біраз өзгерістер өзгерген ғой мына жерде, иә, кәдімгідей потолок, потолок. Иә, сөйтіп мынау мяу брейнроты бұрында ақша аз беретін еді, 300 миллион беретін еді, соны Иә, иә, көбейткен, қара, есімде. 600 миллион береді енді. 600 миллион потолок. 600 миллион. Е, мынау жүгіріс, жүгірген басқаша екен, иә? Қандай қандай жүгіріс? Миллердің Базар миллер жоқ. сөйтіп жүгіреді ғой. Так, сөйтіп мынандай каркер кар кур кур комбинация дейтін бар. Бұл енді бұрыннан бар брейнрот. Басқа брейнроттардың бәрін білесің ғой сен, иә? Иә, білем, білем басқаларын. Мынаны, мынаны айттың, DJ панданы айттың, и мынаны айттың, мынаның бағасы өзгерген. Примерно білем, иә. Бірақ мынаны көрмедім, бірақ Новый. мынау да жақында қосылған сияқты, иә. Тоже. Мынау ма? Иә. Білмеймін, бұл онша емес брейнрот. Бұл да, иә, бір жақында қосылды, иә. Бәсе, бәсе, анда көрмегенмін да Мынаны. просто бұрын. Так, жоғарыда Негізі Дима, қосылғанына көп болды. Қосылғанына көп болды бұның. Нако, жоғарыда нелер Так, бар екен? екінші Андай этажда. қызықтар, иә? А, новый лаки блок бар екен ғой сенде, иә? Миллердің аккаунтында новый лаки блоктар бар екен. Қазір ашамыз оны. О. Мынандай алдын Валентинға шыққан лаки блоктар да бар екен. Қазір А, бұларды да мынадан новыйдан ашамыз. ашқан, по-моему, иә? Ол да новый тоже? Иә, алдын Валентинде шыққан лаки блоктар ғой бұлар. Вай, достар, мен кірмегенмін. Бұның ішінен барлық брейнроттардың қыздары шығады. А, қыздары, еще қыздары бар ма, не, брейнроттардың? Иә, ішінде спагеттидің заты бар. Спагетти туалет дейді, білесің ғой, соның Иә, иә. розетти туалетти дейтін түрі бар. Ема. Лав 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 дейтін түрі бар, сондай новый брейнроттар бар. Ема. Мына өзіміздің Мына жақта қарапайым, секрет оны блоктар білемін, екен. иә. Білем, білем, білем. Оны барын Кеттік, білемін. мына лаки блоктарды ашайық. Қайсынан бастайын, Нако? Надан ашсай. А, аша берейін Мынау ба? өйткені бірінші шықты, мынау жақында шыққан ғой. А, кеттік Ә, ал. бірінші кішкене ескі лаки блоктардан аша бер. Открыть бит. А, міне, открыть. Кетті ал. Ема, достар, Так, қыздарын көреміз ал. не екен? Девушки, ловы есть дейді. Е, мынау не ма? Жоп, жоп, сахурдың. Чуп сахурдың. Иә. Опа, Иә, жоп, жоп, потолок. жоп сахур дейтін миллердің жақсы көретін брейнроты ғой, жоп жоп сахур дейтін. Ема, достар. Соның қыз түрі түсті. Шынымен Так, Миллерді екінші жақсы көремін анау? лаки блоктан Миллерді жақсы көретін брейнрот ма? Иә, мынау каркер кар кур курдың қыз түрі. О. Жақсы Е, ақша міне, береді бүкіл екен. нәрсесінің қыздары шығып кеткен ғой кәдімгідей. Базар жоқ. Иә, ол күшті Ема, ивент мынаның болды. қызы Мынау әдемі екен, ду- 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 Баяғыда айтатын еді, маймылдан сәл әдемі болса деп. О, болмай қалды, болмай қалды. Мән бермеңдер, мән бермеңдер. Келесі мынаның ішінде Ал. өте күшті брейнрот бар. О, лук дейді. Лук. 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 Так, мына Лук. брейнротты алып, мынаның қасына қою керек қой, иә, лов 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 сахурдың. Так, мынаның ішінде Мынаны қата қояйын ба? А, қоя алмайды екенмін, Иә. А, қоя алады екенмін. А. Болады. Мына Ема, екеуі қашан- қара, бір бірінің қасында тұр, көрдің ба? Әдемі ғой мына екеуі, қарашы. Ой, ой, күйеуі мен қызы сияқты тұр ғой кәдімгідей, әйелі сияқты екеуі. Иә, мынау лаваканың заты ғой, новыйдан шыққан Ой, түрі, қара, артында осындай ема. тиындары бар, күшті брейнрот. Базар жоқ, базар жоқ. Ана копилка ұқсайды екен кішкене, копилка. Ең жинайтын. Кімнің үйінде копилка бар, достар? Төменге жазып кетіңдер. Сенде бар ма копилка үйіңде? Ақша жинайтын? Менде ма? Иә, бар ғой. Базар жоқ. Примерно қанша жиналды Менің сенде? сүйікті брейнротым түсті, паттео дейтін. Сен жақсы Алып көресің ба кетемін ананы? осыны. Алып кетесің ба? Болды, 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 алып кете берсін. А, батыр дейтін. Топовый брейнрот қой ол. Миллер, көрдің ғой, иә, мен Накоға беріп жатырмын, еще көріп жатсаң, ренжіме. Миллер, братан. Ренжиді ғой ол. А, ренжіп қала ма? Ренжімейді ғой, білемін ғой мен, Миллер ренжімейді. Қара. Ана ашамыз. Келесі лайк. Ол как положено, бұны білем. Бұны мен білемін, достар. Е, іші дракон шықты ма, не? Қойшы, дракон бар ма, не, ішінде? Иә, новыйдан қосылған ғой. Қойшы, ема, зор Иә, ғой. өте мықты брейнрот ол, подход спот. Достар, сендерге айтайын ба? Мына тұрған ешәкбас брейнрот бар ғой, мынау тұрған бұл Нонидің, Миллердің, Наконың ең жек көретін брейнроты ғой. Мойындашы, иә. Сондай ма? Мынау ма? Жоқ, нормальный брейнрот бұл. Жоқ, е, мынау жек көретін брейнроттарым ғой. Ал мысалы, маған вообще ұнамайды. Жоқ. Қарашы, қайта қайта түсе береді. Жоқ, маған ұнайды бұл. Ой, базар жоқ. Иә. Е, ма, достар, мынаны қараңдар. Әдемі, әдемі. Пакетте туалетмен не істеп тұрған үстіне? Дракон берші, айналайын. Не, маған неге дракон бермей жатыр? Маған неге сен қатты қуанбадың? Неге қуану керек пе еді? Бұл түсу шансы 0,5 проценттік брейнрот та негізі. Қой, е, ма, мен арзан деп ойлағанмын ғой, қайдан білейін, ана бағасы көрінбей тұр ғой. А, 25 миллион секундына дейді, нормально. Ема, бірде Бұл радуга пайда мықты болды, достар. Не радуга анау? Базар жоқ. Новыйдан қосылған ғой осындай ивент бар, новыйдан қосылған, әр жарты сағат сайын болып тұрады. Так, екі Ема. лаки блок қалыпты сенде, иә? Екі лаки Ашып блок тастайық, екі лаки қалды. блок. Көрейік ал, ё-моё. Енді Достар, Миллердің удачасы мықты ғой, енді қазір мықты брейнрот түсетін шығар. Ал Миллердің персонажына сендім, ал удачасы қандай болады екен? Ема, достар. Новый дракон түсті, көрдің ба? Миллердің удачасы мықты ғой. Ё-моё, Миллер, базар жоқ, е, бір жерің жеңіл екен деймін ба, ойнап айтамын. Базар жоқ, удачаң мықты екен, е, мойындадым. Базар жоқ, мынандай драконды ал, керек подарить ма саған, Нако, берейін ба? Маған ба? Жоқ, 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 жаңа патео болады маған. А, патео бола ма? А, болды, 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 айтсаң болды ғой. Ё-моё, достар, Миллердің аккаунтында осындай керемет брейнроттар бар екен, достар. Тимур, айтпақшы, сен Миллердің базасын байқадың ба? Новыйдан шыққан база ғой, тако база. Мынау ма, который анау не емес па, анау не бір ана бутерброд сияқты ма, который сондай бірдеңе ғой, иә, базасы? Тако база, тако. А, иә, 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 все, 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 болды, түсіндім, түсіндім. Базар жоқ, базар жоқ. А бұда еще басқа да скиндар бар ма, кстати, өзгертуге болатын? Миллерде ма? Иә, или вот тек осы ғана ма? Миллерде, иә, өте көп, өте көп базалар бар, бірақ осы база тұра берсін. Миллердің өзіне осы база ұнайды. Ема, базар жоқ, әдемі, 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 күшті. Тағы не заттар бар, тағы не өзгерістер бар, Нако, бірде не болып жатыр? Тағы сөйтіп мынандай Escape Tsunami дейтін шықты. Мынаумен цунамидің картасына кетсең болады, бірақ бұған қазір кетпейміз біз. И сөйтіп мынандай трейд машина шыққан. Бір біріне брейнрот берсең болады осы трейд машина арқылы. Опа. И сөйтіп мынандай А. Дайвин спин шыққан, білесің ба? Дайвин базалар шыққан қазір. Ема, базар жоқ, базар жоқ, біраз өзгерістер болды. Нако, Нако, мен сенетін ба, мен осы Укради брейнротта, жалпы осы каналда болмағаныма ал 57 күн болған ғой, сенесің ба? 57 күн? Вообще жоқ болып кеткен ғой мен деген. 57 күн. Неғып кірмегенсің сонда сен онда? Білмеймін неге екенін бар ғой ше, танып кеттім ғой сендер кәдімгідей осы жерде ойнағандарымызды. Короче, Нако, мен 57 күн болды ғой кірмей кеткеніме серверге. 57 күн неғып кірмегенсің? Кіріп жүрмейсің ба? Енді кіріп жүретін шығарсың енді, иә? Е, кірем. Сен Кірем, кірем. подписчиктерің көп күтіп қалған шығар. Ойбой, күткенім былай тұрсын, кәдімгідей сағынып отқан шығар деп ойлаймын, өйткені мен сенемін, енді бұйырса, сенімен бірге, Нонимен бірге, Досымжанмен, Миллермен, бәрімен, короче, қызықты қызықты видеолар түсіремін деген ойдамын, короче, бұйырса. Тимур, енді мен кеттім, иә, мен асығыс едім ғой, серверден шығамын мен, давайсың. Болды, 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 давай, давай, давай. Ема, Семи, че там, келдің ба, не уже? Мен келгенде, бағанадан бері сені аңдып тұрмын ғой осы жерде. Сен Накомен бірге Миллердің базасын көріп көріп кетіп қалдым. Ё-моё, сен қайда кетіп қалдың? Таппай қалдым ғой мен сені. А, мен Жоқ кеттің ғой. бағанадан бері осы жерде тұрмын ғой. Мен мына қара, менің киімім мына жердің цветімен бірдей ғой. Мен осы жерде бүйтіп тығылып, сені аңдап отырмын ғой. Ема, сен даже байқамаған ба, не? Ема, базар жоқ, базар жоқ. Ема, Семи, саған көп рахмет, осылай маған типа аккаунтты беріп, кіргізіп жатқаныңа, жылы көмектесіп жатқаныңа дегенде ғой, жалпы көп рахмет. Енді келесі видеоларда, енді бұйырса, басқа ютуберлердің аккаунтына кіруге көмектесесің ба? Иә, сенің көрермендерің комментарийға жазып кетсін кімнің аккаунтына келесіде кіретініңді. Сол кезде мен саған келесіде сол адамның аккаунтына кіргізіп беретін боламын. Жалпы сен қандай ютуберлердің аккаунтына кіргізіп бере аласың? Аттарын айтып жібере аласың ба? Мен барлық ютубердің аккаунтына кіргізіп бере аламын ғой сені. Барлық па, прям любой? Иә, любой ютубердің аккаунтына сені кіргізіп бере аламын. Досымжанның аккаунтына кіргің келсе де, Нонидің аккаунтына кіргің келсе де, мен барлығына сені кіргізіп бере аламын. Сондықтан сенің көрермендерің төменге міндетті түрде жазып кетсін. Болды, болды, айтсаң болды, бір ауыз сөзің ғой, Семи. Там, жігіттер, құрметті ағайындар, сіздерден тек көмек, лайк бассаңдар болды, достар. Семидің арқасында біз любой ютубердің аккаунтына кіріп кете алатын боламыз, достар. Семи, саған көптен көп рахмет маған көмектескеніңе, осылай жүргеніңе қасыма. Жалпы, көп рахмет саған. Достар, барлықтарыңа рахмет. Сіздермен бірге болған мен, Абу Плей, яғни қасымда Семи. Достар, Семи, не айтасың, соңғы сөзің? Давайте, мен кеттім, мына жерде тығылып тұрамын. Давайте.